Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясы 85 жылдық мерейтойына арналған бірінші қысқы Филармоник New Year Fest 2020 фестивалін өткізді. Бағдарлама аясында белгілі солистер Абай Қойшыбаев, Дастан Қаскенов, Әсем Әубәкірова, Фархат Кубиевтің орындауында таңдаулы классикалық және халық шығармалары шырқалды. На каждое произведение у нас... Әр туындыға біз бөлек дайындаламыз. Өйткені олардың жанрлары мен жазылған дәуірлері әртүрлі. Яғни бағдарлама тыңғылықты дайындықты талап етті. Бүгінгі кеште үш дирижер өнер көрсетеді. Олардың әрқайсы 5 немесе 6 ауқымды шығарма енген бөлімдерге жетекшілік етеді. Концерт жоғары деңгейде өтеді деп ойлаймын. Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясы 1935 жылдың 14 қаңтар күні құрылды. Тұңғыш директоры және көркемдік жетекшісі болып, музыка танушы, ғалым, композитор, дирижер, Қазақстанның халық артисі, академик Ахмет Жұбанов қызмет атқарды. Сол күннен бері 85 жыл көлемінде филармония еліміздегі ең ірі мәдени орталықтардың бірегейі, әрі Алматы қаласының тарихи сәулетті ғимараты болып табылады. Елордада суретші Ботагөз Төлештің жеке көрмесі ашылды. Онда қылғалам шеберінің гобелен және графика жанрында салған 20-дан астам туындысы қойылды. Сонымен қатар жастарды өнерге тарту мақсатында арт кеш ұйымдастырылды. Өнер алаңында авторлық кештер, поэзия және кино салаларына арналған шығармашылық басқосулар жиі өткізіліп тұрады. Арт кешке екінші рет келген қала тұрғыны Карина Оспанованың айтуынша, сурет салу оның хоббиіне айналған. Мен мүлдем сурет сала алмайм, алайда бұл жерде кәсіби суретшілердің көмегімен сурет салуға деген қызығушылығым оянды. Мен таңдап алған сурет өте әдемі, реңктері де маған ұнайды. Дайын суретке қарап салдым. Меніңше ондағы жарқын әрі қанық түстер жаңа жылдық көңілге сыйлайды. Сонымен қатар арт-студияда шеберлік сабақтары өткізіліп тұрады. Арнайы курстарға жасына, кәсіби шеберлігіне қарамастан кез келген адам жазыла алады. Әлемге әйгілі италиялық тенор Андреа Бачелли дүниежүзі бойынша онлайн көрсетілген рождестволық концерт берді. Бірегей кеш ең әсем опера театрларының бірі Реджо-да өтті. Believe in Christmas деп аталған концерт 360 градус форматында таспаланды. Бұл кешті ұйымдастыру идеясы Дюсалей циркімен көп жылдар бойы бірлесіп жұмыс деп келе жатқан әйгілі режиссер Франко Драгонеге тиесілі. Андреа Бачелли кеш барысында өзінің Believe деп аталған жаңа альбомына енген туындыларды орындады. Сондай ақ әнші қызы Вирджиния мен бірге белгілі Hallelujah шығармасын шырқады. Чайковский атындағы концерт залында опера жұлдызы Хибла Герзмава өнер көрсетті. Өнерпаз Вердидің операларынан ариялар орындап, тыңдармандарына керемет эмоциялар сыйлады. Концерт бағдарламасына жан тебірентер лирикалық, вокалдық миниатюралар енген. Хибла Герзмава Пьетро Масканидің шоқтығы биік туындысы Аве Марианада орындады. Халықаралық деңгейдегі бірнеше белді байқаулардың жеңімпазы Ресей ұлттық жастар симфониялық оркестрімен бірге өнер көрсетті. Америкалық балет театры көрермендерін жаңа жылдық мерекелермен құттықтады. Ұжым Алексей Ратманскийдің Щелкунчик балетінен үзінділер ұсынды. Оның арасында театрдың жетекші бишілері Изабелла Бойлстон және Джеймс Уайтсайдтың қатысуымен белгілі балет спектаклінен «Па-де-де» бар. Бейнеклиптің түсірілімдері Нью-Йорк қаласында «Хайлайн» қонақ үйінде өтті. Америкалық балет театры 80 жыл бұрын ашылды. Қазіргі таңда ақштың жетекші балет ордаларының бірі саналады. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс-шаралардың афишасын ұсынамыз. 30 желтоқсан күні Астана опера театрында Щелкунчик балеті өтеді. Жас сахна театрында 30 желтоқсан күні жаңа жылдық ертегі балалар шоуы ұсынылады.